Басында бұл тек ойын еді, тек уақыт өткізу, тек бір жеңіс. Ал қазір, қазір күн мен түннің айырмасы жоқ. Экран жарқырайды, ал өмір сол жарықтың артында сөніп барады. Онлайн ойында сен батырсың. Бір батырма күш, бір батырма басу жеңіс. Ал шынайы өмірде ешкім қайта бастау ұсынбайды. Мұнда жеңілу ауыр, мұнда жауапкершілік бар. Ата анаңның даусы естілмейді, достар алыстайды, армандар үнсіз қалады. Сен соңғы рет дейсің, бірақ ол соңғы емес. Уақыт кетеді, жүйке кетеді, өзің кетіп баратсың. Бұл ойын емес, бұл тұзақ. Еркіндік емес, тәуелділік. Жеңіс емес, жеңіліс. Өмір экран емес, өмірде пауза жоқ. Ал бүгін жоғалтқан уақытың ертең қайтып келмейді. Оян, ойыннан емес, өзіңнен ұтылып бара жатырсың.